Семейде сайлау жүйесі бойынша студенттік интернет олимпиадасының жеңімпаздары марапатталды. Олар әлем және тмд мемлекеттеріндегі Қазақстан республикасындағы сайлау жүйесі мен оның ерекшеліктері бойынша білім деңгейлерін сынаған болатын. Интерактивті тестілеудің қорытындысы бойынша Семей қаласының студенттері жеңімпаздар қатарынан көрінді. Оларға салтанатты түрде арнайы сертификаттар табысталды. Әлем мемлекеттерінің сайлау жүйелері интернет олимпиадасы орталық сайлау комиссиясының ұйымдастыруымен өткен болатын. Білім сайысына еліміздің 40-қа жуық жоғары оқу орындарының студенттері қатысқан. Нәтижесінде Семей қаласынан 18 студент үздіктер қатарынан көрінді. Семейден осыншама жастардың шығуы ол заңдылық. Неге десеңіз, бұл жерде ұрпақтар сабақтастығының үлкен бір берік негізі қалыптасқан. Сол сабақтастық жүбін үзбей келе жатқан өздеріңіз сіздер көздеген мақсаттарыңызға жету жолында қарсы алдарыңыздан шығатын кез келген қиыншылықтарға қарсы тұра алатындай иммунитетпен кәсіби тұрғыдан шыңдалып өмірде өз жолдарыңызды абайша айтқанда тетіктеріңізді табасыздар деп мен кәміл сенемін. Интернет олимпиада жеңімпаздарының бірі Мадина Ережеппаева. Болашақ заңгер интерактивті сайыста зор тәжірибе жинағанын айтады. Нам было очень приятно. Осы олимпиадаға қатысу біз үшін қуаныш. Сайлау заңнамасы бойынша көп білім алдық, тәжірибемізді шыңдадық. Сайлау науқанына еліміздің әр азаматы қатысып, өз таңдауын жасауы тиіс. Бұл біздің құқығымыз, азаматтық міндетіміз. Ол үшін осы заңды білген жөн деп есептеймін. Интернет олимпиаданың арқасында білімімізді жетілдірдік. Білім сайысы жас сайлаушылардың құқықтық мәдениетін арттыруға, оларды демократиялық сайлау процесі негіздерімен таныстыруға, осы салада білімдерін қалыптастыруға мүмкіндік береді. Бұл әлемдегі сайлау жүйесі туралы тақырып болатын жалпы. Сол тақырыпта бұлстер өздерінің қалауы бойынша оның өзі салалары көп әртүрлі деңгейде. Соған қатысып, міне осы кісілерді жеңімпаз атанды. Қазір енді жоғарғы оқу орындары ғана қатысатын болатын болса, енді жаңағы колледж оқушылары да қатысатын болды. Сондай орталық сайлау комиссиясынан сондай ұсыным болды. Салтанатты жиын барысында жеңімпаздарға сертификаттар табысталды. Әлемдік сайлау жүйесі бойынша білімдерін шыңдаған олар алдағы уақытта саяси науқанның өтуіне өз үлестерін қоса алады. Бердібек Қарымбай, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы.